бұл есепте бізге тоже сразу үш бұрыштар әдісімен шығаруға болмайды, себебі мына жерде екі кедергі жасап тұр. Бұл бізде мынау тангенс екі альфаның формуласы сияқты болып тұр. Альфаның орнында толықтай арка тангенс тұр. Мына формуласын жазып қойдым. Қазір осы формулаға қарап біз мынаны ашайық. 15 деген ол коэффициент өзі тұра берсін. Енді ашсақ, екі тангенс альфа дейді. Альфаның орнында бізде арка тангенс 4 бөлінген бір азайтылған тангенс квадрат и арка тангенс 4. Енді осы жерден үш бұрыштар әдісін қолданып шығарамыз. Так, бізде мына жақта 15 коэффициент өзі тұра берсін, көбейтілген. Мына жақта 2 тоже коэффициент тұрсын. Қазір мына тангенс и аргументте арка тангенс 4-ті шығарамыз. Үш бұрыштар әдісін қолданайық. Бізде білеміз, мына жақта 4 деп тұр, бірақ 4-тің астында көрінбейтін мынандай бөлу 1 деген бар. Енді арка тангенс дегеніміз не? Катангенс дегеніміз, ол бізде іргелес жатқан катеттің қарсы жатқан катетке қатынасы ғой. Сонда мына жақта 4-тің 1-ге қатынасы болып тұр. Енді біз гипотенузаны таба аламыз Пифагор арқылы. Бізге түбірінің астында 4-тің квадраты 16 керек, қосылған 1-тің квадраты 1. Сонда түбір асты 17, гипотенуза бізде түбірінің астында 17-ге тең болып тұр. Енді бізде катангенс дегеніміз, ол іргелес жатқан катеттің қарсы жатқан катеттің іргелес жатқан катетке қатынасы, сонда 1-дің 4-ке қатынасы болып тұр. Жазып қойдық. Енді астында 1 азайтылған, и бізде мына жақта тура осы нәрсеміз ғой. Тоже бізде тура осы 1 бөлінген 4 болады. Бірақ бізге бұның квадраты керек. Себебі бізде мына жерде тангенс квадрат болып тұр. Енді мына жақта 15 көбейтілген 2 мен 4 қысқаратты 2 қалды. Сонда мына жақта үстінде 2-ден 1 қалды. Ал астында бізде 1 азайтылған 16-дан 1. Сонда 15 көбейтілген. Мына жерде ортақ бөлім берсек 16 ғой. Мына жерге 16-дан барады да, 16-дан 1-ді азайтсақ 15 болып тұр. Сонда мына жерде былай жасайық. 2-ден 1. Бірақ бөлу ғой, біз оны көбейту деп орындарын ауыстырамыз. 15-ден 16. Осы жерде 15 пен 15 қысқарып кетеді да, и 16-ны 2-ге бөлсек 8. Сонда бұл есептің жауабы 8-ге тең екен.